Тіркелген қаруыңыз болса, полиция бөлімшесіне өткізіңіз. Елімізде 1 қаңтардан бастап жарақат салатын тапаншаларды тапсыру шарасы басталды. Бір жылға жалғасатын акциядан кеш қалғандар сыйақы орнына қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Осылайша тәртіп сақшылары қылмыс санын азайтпақ. Ал сарапшылар болса, мұндай жаңашылдықтың қылмысқа тосқауыл бола алмайды деп айтып отыр. Елімізде соңғы жылдары травматикалық қарумен жасалатын қылмыстар жиілеп кетті. Сондықтан 1 қаңтардан бастап жарақат салатын қаруларды тапсыру шарасы басталды. Бір жылға жалғасатын акция алғашқы нәтижелерін көрсетіп жатыр. Елордадағы Алматы ауданында 20-дан астам қару полиция бөлімшесіне тапсырылған. Валерий Левчик осыдан бірнеше жыл бұрын сатып алған қаруын бүгін тәртіп сақшыларына тапсырды. Енді тура бір ай сараптамалы жұмыстар жүргізіліп, сыйақы мөлшері белгіленеді. Айтуынша, ел аман жұрт тынышта оқ тиіп жараланғандар атыс жайлы ақпарат үйреншікті болып кетті. Сол себепті әр адам мүмкіндігінше қорғанып жүруі тиіс. Бұл қаруды 7 жыл бұрын сатып алған үлкен қалада тұрғандықтан көптеген келеңсіз жағдайлар болып тұрады. Сондықтан қорғаныс құралы ретінде емдендім. Жаңа заң туралы естіп, бірден осында келіп тұрмын. Арнайы комиссия сыйақы мөлшерін анықтау барысында қару жарақтың техникалық жағдайын 3 санат бойынша ескереді. 1-ші санатқа жатқызылған қару үшін ұсынылған бағаның 90%, 2-ші топта 70%, ал 3-ші санаттағы қаруға 50% қайтарылады. Дегенмен мамандар ақшылай сыйақы төленбейтін жағдайлар бар екендігін де айтады. Криминалдық есеп деген болады, ішкі істер органында сонда тұрса, немесе атуға жарамсыз болып саналса, егер қару иесінің өзі ақы алмай атын жандай бас тартып, ақысыз өз еркімен тапсырса, сонда уақытта төленбейді. Осылайша тәртіп сақшылары қылмыс санын азайтамыз деп отыр. Ал мылтық атудан ұлттық қауымдастық төрағасы Александр Тен бүгінде елімізде травматикалық қарудың заңсыз айналымы қарқынды жүріп жатқандығын айтады. Қылмыс санын азайту үшін тіркеусіз әкелінген тапаншалар дейтін қадағалау қажет. Қарудың аса қауіпті екені рас. Бірақ қару өздігінен атылмайды, оны қолданатын адам. Сондықтан ел азаматтарына бақылау жасау керектігі де жасырын емес. Каким образом изъятие зарегистрированного оружия снизит преступность? Тіркелген қаруды тәркілеу қалайша қылмыс санын азайтпақ. Бұл заң жобасын ұсынғандарды да, қабылдағандарды да еш түсінбеймін. Заң бойынша қаруды сатып алған азамат артық әрекетке бармайды. Барлық мәселе қылмыскерлерде. Олар үшін қару бұрынғыдай өз қалтасында сақтаулы. Қалай болғанда да келесі жылға дейін елордада 4000-нан астам қару тапсырылуы тиіс. Ал бұл тәртіпке бағынбаған азаматтар қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Айнұр Ақылбайқызы, Жандос Битабаров, Ерлан Оразғалиұлы, Астана.